Елімізде әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін жаңғырту жалғасуда. Қазірдің өзінде бұл реформа өз нәтижесін беруде. Әрине, кемшіліктер де жоқ емес, бірақ оларды шешу бағытында тиянақты жұмыстар жүруде, деді облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Қалияр Айтмұхамбетов. Саладағы өзге де жаңалықтар туралы жауапты тұлға өңірлік коммуникациялар қызметіндегі баспасөз мәслихатында баян етті. Халықты әлеуметтік қорғау жүйесін дамыту елдегі әлеуметтік саясаттың басты міндеттерінің бірі. Бұл бағытта бірнеше жылдан бері әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін жаңғырту жүріп жатыр. Алғашқы екі кезең 2010 мен 17 жылдар аралығын қамтып, едәуір іс тындырылды. Атап айтқанда, арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету тізімі анықталды, стандарты жасақталды, жаңа қызметтер пайда болды. Әйтсе де кемшіліктер де жоқ емес. Әлеуметтік қызметтерді көрсетудің декларативтік принципі басым. Қолжетімділік және қызмет сапасының төмендігі әсіресе ауыл тұрғындары үшін. Тарифтік жүйе жетілмеген және әлеуметтік қызметкерлердің төмен біліктілігі. Әлемдік қоғамдастықтың бірқатар елдерінде әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін реформалау барысында қызметтердің атаулығын дамытып, түрлерін кеңейтуге бағытталған ескере отырып, елімізде әлеуметтік саланы жетілдірудің үшінші кезеңін іске асыру міндеті тұр. Сондай-ақ басқарма басшысы әлеуметтік қызметкерлердің алғашқы республикалық форумы туралы да баян етті. Аталған шара жаңа ойлармен алмасу үшін тиімді қарым-қатынас алаңын құру және әлеуметтік жұмыс саласындағы заманауи тәсілдер мен тың технологияларды игеруге мүмкіндік береді. Форумның міндеттері ол азаматтарды әлеуметтік қызмет көрсетудің ұлттық жүйесіне озық тәсілдерді таныстыру, халыққа әлеуметтік қызмет көрсету жүйесінде жұмыс жасайтын халықаралық сарапшылардың тәжірибелерімен алмасу, әлеуметтік саланың дамуына мемлекеттік қолдау көрсетудің кейінгі басым бағыттары бойынша тиімді шешімдер мен ұсыныстар жасау. Әлеуметтік қызметтің сапалы іске асуы мемлекеттің қолдауына зәру тұрғындардың тұрмысын түзеп, жағдайын жақсартуға сеп болмақ. Рауан Дәлей, Тарас Қажымов, Алтынбек Қабделов, Қазақстан, Орал.